Мен Ақтам орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 10 сынып оқушысы. Ғабиден Раминаның жас өлкетанушысы байқауы экспортер номинациясы бойынша бейнематериалы. Экологиялық проблема. Адам затының табиғатқа және керісінше табиғаттың адамға тигізетін қолайсыз әсерлерінен байланысты туындайтын кез келген құбылыс. Қазіргі әлемде экологиялық проблемалар өзінің қоғамдық мәні жағынан алдыңғы мәселелердің біріне айналды. Жалпы менің тұрғылықты мекенім бойынша актуалды проблема табиғаттың ластануы, қоқыстың көбеюі. Жерді өз анандай қадірле дегендей, әркім өзінің тұрғылықты жерін таза ұстауы керек. Осы қоқыстың кесірінен қаншама жануар, қаншама өсімдік азайып бара жатыр. Бұның бәрінен бір түсінгенім адамдардың табиғатқа деген мейірімсіздігі. Болашақта экологияның көзі жойылуы мүмкіндігі. Бұлақ көздерін ашпауы, қоқыс тастауымен ағаштардың тамырына балта шабуы. Қанша жер бөлініп, қаншама жануардың көз жұмуы. Осыны ойлап отырудың өзі қорқынышты. Қоқыс тастап экологияны ластағандар жазаланар. Бірақ біз салдармен емес, себептермен күресуіміз керек. Өз-өзімізді тәрбиелеуіміз керек. Табиғатты, жануарлар мен өсімдіктер әлемін сақтау туралы қаншама заң бар. Бірақ та осы заңдарға сүйеніп отырған ешкім жоқ. Сол себепті біз өз артымыздан қоқысты жинап, әр көше бұрышына қоқыс жәшігін қоюымыз керек деген ойдамын. Адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, мұны айтуға табиғаттың тілі жоқ. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес, ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менікінің айырылғанын, өлді деп ат қойыпты өңкей білместе келе, менің айтар бір ауыз сөзім, қай жерде болсын табиғатты қорғап жүрейік. Назарларыңызға рахмет.